Бойында ұлттық намысы бар адам өз ұлтын қараламайды. Қытайлар қазір өзінің өзге ұлттарды ұлт есебінде қарамайды. Өйткені олардың денесінен борбаста ұнаған түйенің иісі сияқты аузынан жуаның жұпарын шашып тұрып, басқаны адам құрлып санамауына қарап, әй осы Қытай деген өзі қайдан жаралған? Олар амалысты талғамайды. Көзіне көрінген жыбырлаған жәндікті көрегете береді. Ас атасын анды жеп отырып, асып қалған шімірікпестен дәретханаға төге салады. Құдайдан қорықпайды. Қорыққанды қойып Құдайды мойындамайды. Ал осы Құдайды қурай құрлы санамайтын Қытай өзінің өзгені аяйма. Қазір Қытайдың жүрегінің жуандағаны сондай. Түрік тілді мұсылман қауымын адам санатына қоспайтын мына бір Қытай дәлелдеп берді. Оның айтуынша сен малсың, ол сені бойына тоғытпайды. Қазір Қытайда осы текті бір ұрпақ өртше олып өсіп келеді. Қытайдың оған берген тәрбиесі сен адамсың, ал басқалар мал. Сен Қытай болғандығың үшін адамсың, басқалар Қытай болмағандығы үшін толыққанды адам емес. Міне осындай тәрбие алған Қытай ертең өзінен өзгені Қытай ұлтынан басқаны ойыншық құрал ретінде пайдаланатынын ескеруіміз керек. Біздегі Қытайдың қорқақ құралдары өз ұлтын өздері қаралап, Қытайдың дәл қазір өзіндегі өзге ұлттарға істеп жатқан пашистік әрекетін бүркемелеп, Серікжан Біләлшұлын қаралап, біздің намысымызға тиді, ол біздің жауымыз деп өтірік намыс қой болып, Серікжанның ұлт зиялыларын қайрап, масыл ұйқыдан ояту үшін айтқан бірнеше ауыз сөзін дұшпандық қабалаған жалған намыс қойлар мына Қытайдың түрік халқына айтып жатқан былапық сөзіне олардың намысы неге қозбайды? Екі сөзінің бірі боқтық. Оның айтуына қарағанда түрік тілділер тамақ жейді, дәрет сындырады, және сол жерде өледі. Оларда тарих жоқ. Оларды ұлт деп санауға болмайды деп боқтайды. Жоғарда мен айтқан сасқызөн исті мына Қытайдың жеті атасын желдей қақтап отырғанына біздегі намыс қойлар неге бірдеңе демейді? Сонда қазақ еліндегі қытайшылдар бір қазақ мінін айтса мыңы қаптайды. Қаптап қана қоймай соңынан шамалып түседі. Ал мына Қытай аузына сиып жатса да мыңқ етпейді. Сонда олардың намысы Қытайдың арысына айналып, аузына сиып жатқан сідігі балдан тәтті сезілгені ме? Біз қазақпыз. Бізде ұлт намысы бәрінен жоғары тұрады. Біз Қытай коммунистері тәрбиелеген қызыл кәндендерді үргізіп қойып, ата-баба аруағын қорлатпаймыз. Өйткені қазақ деген қасиетті ұғымнан бізді басынам деген, бізді қорлаймын деген Қытай садаға кесін. Осыны әрбір ұлтжанды азамат ұмытпағаны жөн деп білемін. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.